Қазақстанда жыл сайын 100 мың тонна көлік дөңгелектері жарамсыз болып қалады. Олардың шамамен 70% жеңіл көліктерге тиесілі болса, қалған 30% жүк көліктерінікі. Ол шиналар қайда тасталып жатыр? Болмаса оларды кім және қалай өңдеуде? Қайта өңделген дөңгелектерді қайда, қалай қолдануға болады? Өзге елдер секілді Қазақстанда да жыл сайын 100 мың тоннаға жуық дөңгелек жарамсыз болып қалады. Алматы облысы бойынша бұл көрсеткіш 20 мың тонна төңірегінде. Жасыратын жоқ, олардың басым бөлігі техникалық жөндеу орталықтарында, яғни вулканизацияларда керексіз болып жатады. Тағы бір кішкене бөлігін тұрғындар бау-бақшадағы гүлзарларда қолдануға әуес болып алған. Басқасы жағылады, қоқысқа тасталады. Бірақ шетелдерде мұндай тәжірибе жоқ, дейді мамандар. Олар жарамсыз қалған дөңгелектерге екінші ғұмыр беріп, оларды нағыз керекке жаратады екен. Көптеген шина өңдейтін зауыттар дөңгелектерді қайта өңдеп, олардан резинке үгінді жасап жатады. Олар футбол ойнайтын газондарға, балалар алаңқайына төселеді. Бірақ оларға сұраныс аса көп емес. Егер жылына 100 мың тонна дөңгелек қалса, олардан шығатын өнімнің тек 20 мың тоннасы ғана қажетке қолданылады. Қазір ел азаматтары да аздап осы практиканы қолға алған. Бірақ қалатын өнім көп болғанмен, оған сұраныс аз болса қайтпек керек? Әлде оларды өртеп, қайта қоқысқа тастай берген дұрыс па? Бұл ретте жаңалық ашудың қажеті жоқ. Себебі Еуропа елдерінде бұл мәселенің шешімін баяғыда ақтауып қойған. Қазір көптеген мемлекеттер зауыттың осындай өнімдерін автомобиль жолдарын жасауда қолданады. Оларды трассалардың құрамына қосу тіпті заңмен бекітілген. Осылайша олар екі қоянды бір оқпен алып отыр. Яғни экологиялық мәселені шешіп, және тас жолдардың сапасын жақсартуда. Тас жол демекші, елімізде жыры ұзаққа созылған жамау-жамау жолдар жетерлік. Тек республикалық маңызы бар тас жолдар 23 мың шақырымды құрайды. Оның 8 мыңының ғана сапасы қанағаттанарлық жағдайда. Қалғанының тұрпатын тұрғындар айтпаса да біледі. Елімізде бір шақырым жолды жөндеу үшін мыңдаған доллар жұмсалады деп ойлаған едік. Қателескен екенбіз. Мамандар бұл ретте көзімізді ашты. Больше 100 тысяч долларов, чтобы построить 1 километр. Я вам скажу больше, даже до миллиона долларов и больше. Но это все зависит от категории дороги, от ширины, от геометрических параметров и от тех транспортных погрузок, на которые дорога рассчитывает. Хош делік, жұмсалсын, бірақ ең болмағанда кей өнімдерді өзімізде өндіруге болатын шығар. Мәселен, қазір тас жолға қосылатын полимерлі модификаторлар, путанал, кратон сынды өнімдер Америка, Германия, Франциядан әкелінеді. Көршілес тұрған Ресейден жеткізілетін резеке ұнтақтың тоннасы 120 мың теңге тұрса, біздегі өнім бағасы 80 мың теңге болмақ. Оларды тас жолдардың құрамына қосуға болады. Пробный участок мы хотим сделать. Мы готовы сами сделать, бесплатно дать этот порошок, добавить, ну, где-то по республиканской и в городе. И посмотреть через год, через два. Қызыл ақшаны қайда болса сонда шашқаннан көрі мүмкіндік бергенде дұрыс болар дедік. Қазақта жол мамандары да істің ілгері басатынына сеніп, іскер азаматтарға мүмкіндік беруге дайын екендіктерін жеткізді. Біз зауыттың шығаратын өнімін жолдардың құрамына қосуға дайынбыз. Тек алдымен олардың сапасын көріп алуымыз керек. Ол үшін тас жолдың аздаған бөлігіне осы қоспаны қосамыз. Кейін нәтижесіне байланысты шешім шығарамыз. Қазір елімізде жарамсыз шиналарды тастауға заңмен тыйым салынған. Сондықтан Қазақстанда шина өңдейтін зауыттар жұмыс істеуі міндетті. Бүгінгі таңда 10-ға жуық осындай зауыт бар. Бірақ жауаптылар жұмыстарына жауапсыздықпен қарайтын секілді, дейді мамандар. Себебі жоғарыда айтылған пәрменді пысқырмайтын пысықайлар жетерлік. Зауытта еңбек ететін 70 жұмысшының бірі Жарас Жакибаев шина қалай өңделетінін айтып берді. Дөңгелекті далаға тастағаннан гөрі осы жерге алып келсек, әлдеқайда дұрыс шешім болатынын өзіміз де байқадық. Басы андан баллон кеседі, майдалайды, торалайды, сосын бізге келеді, бункерге салады, бункерден біз айналып келеді, күрешке шығарады.
Қазір Алматы облысы бойынша тек шина ғана емес, сондай ақ қоқыс өңдейтін зауыттар салыну жоспарланған. Бұл жұмыстарға бюджеттен 171 миллион теңге ақша бөлініпті. Алматы облысында 14 облыстық орталық зауыты бой көтереді. Мемлекеттік жекеменшік кәсіпорындар аясында 16 қоқыс өңдейтін зауыт және 16 полигондарда салынады. Барлығын далаға тастағаннан гөрі осылай пайдаға жаратуымыз керек. Бұл дұрыс шешім. Дұрысы. Тек тұрғындар осының барлығын тура түсінсе екен деп түйдік. Ал егер азаматтардың шиналарды тапсыруға уақыты жоқ болса, зауыттағылар өздері келіп, қуана-қуана дөңгелектерді алып кетуге дайын. Тұрғындардан дөңгелектерді өзіміз барып алып кетеміз. Сөйтемізде осы жерде оны кесіп, ұнтақтап, басқа қажеттерге жаратамыз. Бұл барлық елде бар практика. Кей азаматтар шиналарын сатамыз дейді. Алайда ол дұрыс емес. Өйткені барлық елде дөңгелекті осындай зауыттарға бергені үшін азаматтардың өздері ақша төлеулері тиіс. Себебі біз олардың артық қоқысын алып кетіп жатырмыз. Бірақ біз ешкімнен ақша талап етпейміз. Барлығы тегін. Зауыттың қуаттылығы бір жылда 6000 тонна дөңгелекті қайта өңдей алады. Бұл шамамен миллионға жуық жеңіл көліктің немесе 100 мыңға жуық жүк көліктерінің шиналары. Зауыт енді бұл көрсеткішті 20 000 тоннаға дейін жеткізуді көздеп отыр. Сәйкесінше, ол кезде шығарылатын резеңке үгінділердің де көлемі көп болмақ. Үнемшілдікке қазірден бастап кіріссек, миллиондап есептелетін шығындар өзімізде қалар анық.